ғалым болу үшін адамның кемінде 30-40 жыл ғұмыр кетеді. Плагиаттық, қазақша айтқанда ұрлық. Біз осы ұрлыққа бала кезден өзіміз тәрбиелейміз. Сондай нәрселерді банаға студенттерге, балаларға үйретуден бастау керек. Мысалы, ауылда тау ұрлаған адамның өзіне қылмыс іс қозғап отырғанда плагиаттық ғалымдарға да жаза қолдану керек қой. Егер біз бұдан құтылмайтын болсақ, Қазақстанның ғылымы да, білімі де дамымайды. Ғылыми плагиатты тоқтатуға бола ма? Алаң осы аптада.